Қазақ даласы күллі адамзаттың өміріне елеулі әсер еткен оқиғаларға куә. Ата-бабаларымыз жылқыға қатысты ашылған барлық жаңалықтың бастауында тұр. Демек, атқа міну мәдениеті ұлы даладан тараған деп айтуға толық негіз бар. Сондықтан елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында көтерілген бастамаларды зиялы қауым өкілдері ғылыми дәйектермен толықтырылған уақыт жеткендігін айтты. Олардың пікірінше, маңызды мақаланың ерекшелігі, алдымен адамзаттың тарихына соның ішінде төл тарихымызға деген жаңа тәуелсіз көзқарас. Ежелден ат баптаған қазақтар жаһандық мәдениетті дамытуға үлес қосқан. Тіпті мұны ежелгі сақ ғұн дәуірінен бері келе жатқандығын зерттеген батыс тарихшылар да мойындады. Атқа мінудің мәдениеті, оның кейбір мысалы экипировкалар былайша айтқанда, киім кешектері, әбзелдер. Осы қазақ даласында ең бірінші пайда болғанын Европа ғалымдары да жазған. Далада пайда болған деп. Мысалы, шалбар мен иықты киім осы атқа байланысты шыққан деп айтады. Ал ол мынау тарихта болса есіңізде бар, ертедегі римляндар, гректер тога дейді, тога киімін киіп, жартылай жалаңаш еркектер жүрген кезде біздің ата-бабаларымыз не істеген? Олар иықты киіммен жаңағы шалбарларын киіп жүрген.